Ал бүгінгі видеоның демеушісі бір хвет. Комментариядағы сілтеме арқылы өтіп, Нұр Ченел промокодын теретін болсаңыздар, сіздерге 45 000 теңгеге дейін бонус беріледі. Уф, үйтіп-бүйтіп мынау грузовик турлап кеттім ғо. Бұны мен қазір мәтке қарай апары жатырмын, мәт өз жерлерді күтемін деген болатын, бірақ ешқанды мәтті көріп тұрған жоқ. Мұл жарайды, мына жерлерге парковать ете салайық. Бұл грузовиктің ішінде не бар екенінде білмеймін, бар ғой, мәт әйтеуір ұрлап алып келші деді ғой маған. Соны алып келдім, ойбай, енді қалай ұрлағанымды айта алмаймын. Самолеттен секіріп, вообщем, достиж фантастиш болды ғой. Артын ашып көрейін ба? Қойшы, артын ашқым келіп тұрған жоқ. Жарайды, мәтті күтейік. Жоқ, мәт жоқ қой мына жерде. Все, давай, түсіндім, Мэт. В общем, Мэтке звандап сұрадым, қаяқтасың десем, в общем, жұмыстар шығып қалды, ана мынау кешке жақын келіп көремін дейді. Грузовик төс жерлерге тастап кете бер деді. Енді кеттім үйге қарай, қайтайын. Менің хаскиім күтіп қалған шығар деп ойлаймын. Көрейік ол не істеп жатқанын. Қашып кетпесе болды ең бастысы. Ол жаңа үйде, мүмкін андай жағымсыз сезініп жүрген шығар, өзім білмеймін ғой, енді байлақ қойған болатынмын. Болды, рахмет аға, әкеліп тастағаныңызға. О, үйге дейін әкеліп тастады такси, жақсы. О, итім күтіп тұр ғой. О, саламалейкум, братан, қалайсың? Рекс, че там, нормально ма? Мен сенің атыңды Рекс деп қоямын, қалай, жарасады ма? Ойшым, достар, алдыңғы видеода сіздерге айтқан болатынмын. Қандай комментария көп лайк жинайды, солайынан иттің атын қоямын деп. Бірақ Хатико деген комментария көп лайк жинады, бірақ мен ол атты қоймадым. Неге екенін айтайын ба? Өйткені білмеймін, ұнамады. Хатико, Хатико деп шақырғанда қиын, вообщем, ыңғайсыз жалпы айтқанда ше. Сол себептен екінші көп лайк жинаған комментариядан Рекс деген атты алып алдым. Ол жерде Джек деп қой деді, Рекс деп қой, өзің таңдап ал деді. Ол әрі түсіп тұрында мен Рекс деген атты таңдап алдым. Менің ойымша сіздерге ұнайтын шығар деп ойлаймын. Ал ендеше біз ары қарай жалғастырамыз. Че там, Рекс, нормально ма бәрі? А? Нормальный сияқты ғой сенде, иә. Че там, не істейміз? Қыдырамыз, кеттік көшеге қарай шығып, қыдырық байтай керек. Жүр артынан. Ой, молодец, артынан жүрсің ғой. Қайда барамыз? Қаланың ішіне ма? Әлде қаланың сыртына ма? Давайте қаланың ішіне кіріп көрейікші, қаланың сыртында. Өйткені бір ретте жолбарысты көрдім ғой, солар жеп қойып жүрсе тағы да. Қайда барсақ болады екен біз Рекс екеуміз, а? Рекс, қалай ойлайсың, қайда барамыз? Айтшы маған, қайда баруға болады? Мынау кім тағы? Ассалаумағалейкум, братан, че там, неғып жүгіріп келе жүр. Ә, жынсың ба? Ұрма менің итімді, ә? Психсың ба? Ол саған не істеді? Ә, кет бар, ә, ұрма, ә, кет ары! На саған, жынсың ба, ә? Жүгіріп келіп, бір тепкенес? Сен оған не істеп қойдың, соншама ол сен ұратында, ә? Мен жоқ кезде бірнәрсені бүлдірген сияқтысың ғой, Рекс. Давай, тез-тез кетіп қалайық, мен уақытша талдырып кеттім, қазір тұрады тағы да ұра бастайтын сияқты ғой сені. О, мына жақта тағы да бір ит жүгіріп келе жатыр. Дос тапқан сияқты ғой менің Рексім, ә? Өлі, мынан жақсы көріп болған сияқты, чота Рекс, чота ма Рекс, нормально ма бәрі? Ей, Рекс, Рекс, кеттік мына жаққа қарай, жүр қыдырып қайтайық, не қыласың ол итті? Короче, мына екеуі де менің артымнан жүр, әйтеуір екеуі де ілесіп алды, екеуі де менің итім болатын сияқты, осы оған қарағанда. Жарайды, кеттік, Рекс, в общем, дос тауып алды. Оу май, мына жақта жігіттер иттерімен отыр ғой, мына біздер дейтін паркке келдік, менің Рексім қайда? О, Данугүл бану, мына жақта ит деген көп қой, че там, Рекс, жаңадан достар тауып алдың ба, таныстырсай достарыңмен. О, мәссаған, мынау ит немене өле, тағы да құйрығы домалақтанып қалған. О, мынау дейтін ротвейлер ғой, базар жоқ, абайла, Рекс, талапты сынамасын сені, о, неяқтан мысық жүр ғой, базар жоқ, неяқтан немене өле, шым шықпа, торғай ма, Дану, торғай кептер жүр. Қызықтың бәрі мына жақта екен ғой, че там, не істесек болады, ойны жерде жатамын ау деймін, ә менде. Че там, Рекс, барсай ойнасай, неғып маған қарап тұрсың? Ой, мынаған немене өле болды, не неғып отыр, мына жерде түсінбедім, қалай-қалай өзі тұрайықшы болды, мына жерден тұрайық. Тұрмасақ болмайтын сияқты, мынау дейтін ұйықтап қалыпты ғой, бірадам, тұрсай, тұрсай, өліп ұйықтап отыр ғой мына жерде дейтін адам. Короче, біз Рекс екеуміз үйге қайтадан оралдық, бірақтан көшедегі иттердің бәрін жинап алып келе жатырмыз өзімізбен бірге. Ойшым, Рекстің бүгін іші піспайтын болды ғой, достарымен ойнайтын болды ғой. Жарайды, бассейн жақты бар көріп келейінші, мүмкін қыздар жатып алған шығар қайтадан. А қарасыр көрейік, кім бар? Ох ты, ешкім жоқ екен. Қыздарге өлә, бір қыз отыр ана жерде, давайте фас фас тістеңдер ананы.
Менің иттерімді көріп, қашып бара жатыр ғой. Қабаған иттерімді көріп, особенно мынау қабаған сияқты, страшный любой наряд сияқты, осы питбуль ау деме соған қарағанда. Кішкентай иттер питбуль болады деуші еді ғой. Жарайды ендеше, мен жатып демалайын осы жерде, мен де жатып демалайын, шаршап кеттім, әйтпесе, жо-жо, мынау көлеңкеге жатайын, мына жер болмайтын сияқты. Тұратын уақыт болған сияқты, ой, ұйықтап демалып алдым ғой кішкене. Эй, Рекс, чего там не апқарап отсын маған түсінбедім? Қыдырғын келіп тұрма тағы да? Бүгіндікке жетеді сенімен қыдырғаным. Давай сен енді үйді охранять ет, мен қыдырып қайтайын өзімнің көлігіммен кішкене қаланы аралап. Давай, қал осы жерде сен бүгін. Ой, Рекс, не ақып келетсің? Қала тұрса е? Е-мая, мен сені алып жүргім келіп отқан жоқ. Бол, шаршадым мен сенімен жүріп. Давай сен осы жерде охранять ет енді. Түсіндің ба, Рекс? Қыздар кіріп кетпесін мына жаққа. Давай, мен кеттім. Ал, қайда барсақ болады? Пляж жаққа қарай барып кішкене жүгіріп қайтайыншы. Анау адам сияқты неяқты жүгіріп жүр ғой. Спортпен айналысып жүр ғой. Мен дейтін турникке тартылмағалы көп болды ғой маған. Е-мая, турнигі отжимание, брусья, бәрін жасап қайтпасам. Во-во-во. Нормально, нормально, от алып тұр, бәрі керемет, бәрі бұрылады, тормоз тормоз. Тормыз қалай ұстайды, тормыз жақсы ұстап тұр, алдында тормыз ұстамай аварияға түскен кездер де болған. Енді бұл Range Rover-мен ал кеттік ал. Менің үйімнің бір жақсы жері пляжға қарай жақында, тез ақ келе саласың. Машинамды қайда парковать етсем болады? Мынау мотоциклдің алдына парковать ете салайын, ешкімге мешать етпейді, осы жерлерде тұра берсін, болды, нормально, нормально. Ал кеттік, мынау қыздың артынан жүгірейік. О, неқті велікпен жүр ғой елдер, давай жүгіріп бастайық, ал кеттік. Ойбай, шаршап қалдым, бастамай жатып, ой, жүгірмегелі көп болды бар ғой. Қасыма Рексті де алып алу керек еді. Ол да әйтпесе нашар болып қалады, дыханиясы өшіп жүгіре алмай, бандиттерді қуала алмай қалуы мүмкін ғой. Сондықтан келесіде оны да алып алмасам. Ох, е-мае, алыстан қарағанда ешкім жоқ сияқты еді мына жерде, адам көп екен ғой. Ух, шаршап кеттім ғой жүгіремін деп. Ану, брусья тұр, не бар, турникке тартылғым келіп тұр менің біріншіден. Қайсысына тартылсақ болады? Мына жерде бір кісі тартылып отыр, осыны күте тұрамыз ба, әлде басқа нәрсе істейміз ба? Е-мае, бір турникті босатыңдаршы. О, все. Кет қалды, кет қалды. Енді мен тартыламын. Ал кеттік, тартылайық. Тездетіп тартылып алмасаң, очередь мына жақта дейтін. Түнке тартылғысы келетіндерге. Ал кеттік, бір, екі, үш. Нормаль, нормаль. Тартылып отырмын әзірге. Төрт, базар жоқ е. Опа. Бес, ойбай, шаршап кеттім. Қой құрсын, тастайын турникті. Ема. Қиын, е, жоқ, қиын. Тартылмағалы көп болып еді. Оннан көп тартылушы едім, қазір бес ақ рет тартылдым. Енді отжимание жасайыншы, братан, отжимание жасайыншы осы жерге. Ойбай, кешір, братан, ой, байқаусы, е-мое, қан шығып кетті анан, дану, е, братан, кешір, случайно, байқаусы тик бітті, ұрма мені. Все, болды, братан, братан, мен жерге отжимание жасайыншы, мен отжимание жасайын деп отырмын, ұрма, ой, кетші бәрі, бір, екі, үш, төрт, бес. Ұрмаса е, жынсың ба е, кетші бәрі. Бізде жасайды е, мен сенің орныңа жасағым келіп тұр просто. Мен саған. Болды, енді смело мына жерге жасай беруге болады. Ешкімге мешать етпей. И мына осы жерге жасау керек отжиманиені, өйткені осы жерде жақсы жасайсың. Бір, екі, үш, төрт, бес. Давай, отыз, отыз бір, отыз екі, отыз үш, отыз төрт. Жетеді, осымен жететін сияқты. Ойбай, тұрайық, болды. Енді пресс жасайық. Е-мое, мынан жаңа талдырып тұрсам, әлі тұрған жоқ па не? Жарайды, престі енді мынау адамның орнына жасайын ба? Ал кеттік, ал асықпай отырайық та пресс жасап тастайық. Ой, пресс жасамағалы көп болды. Кеттік, ал бір, екі, қиын, қиын, жоска, жоска, пресс қиын екен. Ойбай, үш, өйткені пресс дегенмен мүлдем жасамағам ғой. Давай, давай, төрт, тоғыз. Давай, давай, давай. Жетеді, құрсыншы, жетеді. Тоғызды рет деген былайда, былайда жетеді. Күніне он рет жасасам да жетіп атыр. Ойбай, болды. Негізі бүгін дейтін мен тренировканы кішкене жақсы жасадым. Осылайынан күнде жасап тұру керек. Сол кезде вообще качок болып шығасың, бодибилдерлер сияқты жүресің. Бүйтіп қатайып алып. Опана, Рексті көріп тұрмын ғой. Ей, Рекс, салам алейкум, қалайсың бауырым? Рекс мені көріп те қуанып кетті ғой. Бауырым, бауырым емессің ғой сен. Йоқ, ол мені бауырым деп айта беремін. Әдет болып кетті, бар ғой. Сен дейтін Рексің ғой, сен өзіңнің атың бар ғой. Ал енді не істейміз? Не қайшым кіріп кетпеген ба случайно қыздар? Қыздар кіріп кетпепті. Базар жоқ е, жақсы охранять етіпсің, Рекс, молодец е. Жарайды е, мен ұйықтайын, неге сен охранять ете бер, жарайды ма? Бірақ е, абайла, түнде тигрлар келіп жеп кетпесін мені, түсіндің ба? Жақсылап охранять ет, үйтіп қарап отыр. Ал мен аспанға қарап ұйықтап жатайын.